Басы дауға қалған Гүлнар Тур компаниясы туристерге 30 миллион тенге шығын келтірген. Бұл туралы бүгін Алматыда өткен брифинг барысында Бостандық ауданының прокуроры мәлімдеді. Бауыржан Жұмахановтың айтуынша, қазіргі таңда құзырлы орындарға 35 азаматтан шағым түскен екен. Осының нәтижесінде туристік компанияның үстінен алаяқтық бап бойынша қылмыстық іс қозғалып отыр. Алайда шығын көлемінің көптігіне байланысты бұл бап аса ірі көлемде алаяқтық жасады деген баппен алмастырылуы мүмкін. Ондай болған жағдайда кінәлілерге 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Тергеуі аяқталғаннан кейін тиісті жауапты қызметкерлерге, жауапты адамдарға айып тағылады. Айып тағылу нәтижесінде сот өндірісі барысында келтірілген шығынды жаңағы прокуратура органымен тікелей азаматтарын қорғау мақсатында шағым арыз қылмыстық іс барысында жаңағы шеңберінде болмаса бөлек азаматтық іс өндіріс барысында да шағым келтіру арқылы өндіріледі оның бәрі. Айта өтек, туристерді жолынан қалдырған Гүлнар Тур компаниясының басшылары жайлы әзірге ешқандай мәлімет жоқ. Яғни прокуратура органдары тергеу аяқталғанға дейін жауапты тұлғалар туралы ешқандай мәлімет таратпайтындарын жеткізді. Естеріңізге салайық, осыдан екі апта бұрын Гүлнар Тур компаниясы арқылы Түркияға аттанған жүздеген саяхатшы елге қайталмай шу шығарған болатын. Артынша шетелге шығып демалуды жоспарлаған тағы бір топ отандасымыз демалыстарынан қағылған. Сондықтан еліміздің сыртқы істер министрлігі тұтынушыларды тығырыққа тіреген туристік компанияны лицензиясынан айыруды талап етті.